Сәлем достар, бүгін сіздермен бірге лаваштан осындай бөлектер дайындаймыз. Бұл лаваштан бір өте тез дайын болады. Менде начинкаға картошкамызды алдымен тұз салып, суға қайнатып пісіріп аламыз. Пюре дайындап аламыз, салмасын. Бізге міндетті түрде лаваш керек болады. Менде 4 бұрышты лаваш, сізде 3 бұрышты болса да бола береді. Соны видеодағыдай етіп, бөліктерге бөліп кесіп аламыз. Бұл лаваштың арасына сырды немесе колбасаны салып та орай берсеңіз болады, өзіңіз қалаған ингредиентті салып. Енді лавашымызға салмамызды салып, видеодағыдай ораймыз. Ұшын төмен қаратып қоямыз, және қуырған кезде де ұшын төмен қарата қаратсаңыздар, біздің лавашымыз ашылмай, әдемі болып піседі. Майға салып қуырған кезде ашылып кетпес үшін жұмыртқаны ұштарына жағып шықтым. Сіздер де солай жұмыртқаны ұшына жағып шықсаңыздар болады, немесе жұмыртқаға лавашымызды батырып алсаңыздар да болады. Енді лавашымызды қызып тұрған майымызға екі бетін аунатып пісіріп аламыз. Бізде лаваш тез қызарады, сондықтан тез-тезден алып отырамыз. Достар, біздің бөректеріміз дайын. Бұны дастарханда самсаның қасына қойсаңыздар өте әдемі болып тұрады. Өте дәмді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Ас болсын.